Жұрт мені қатал дейді, найзағайдай мінезі шатырлаған. Біреулер айтады ақыл маған. Өркөкірек, тәкаппар, менменсіген, ұнатпайды дәл мұндай ақынды адам. Одан сайын мен, шіркін, қатуланам. Біреулер қиялдайды: мұндай адам ешкімді сүйе алмайды, өтірік өлең жазады талықсыған. Қандай ғана бал сезім таныс бұған? Түсініксіз қалыппен байқұстарды ойларымен өздерін алыстырам. Біреудің жаны ашиды: ол ақын ғой, өзгеше, дара, сыйлы. Ал ақындар сезеді барлығында, ақылды да болады, дана сиды. Жастар жаны түспеген жанына әлі, түсінгенде жанымды табынады. Менің асқақ ән, мұңды жырларымды іздеуі хақ солардың сағынары. Мені кешпеген дүние жоқ екенін сезеді олар, сезеді бәрінде.